Ата-ана мен бала арасындағы мәміле қандай болуы керек? Мынау ғалымдарымыз айтады. Ата-ана әрқашанда бала-шағасының жетістігімен қуанады екен. Бала-шағасын көрген уақытта үмітпен өсіреді екен. Ол жылап қояды, ол былай айтқанда бүлдіріп қояды. Барлық уақытта не мейірім көзбен қарап, үмітпен қарайды екен да, ертең өседі балам, арман екен да. Жеткен жетістігімен бірге қуанады екен. Қайғырса тіпті ата-ана баладан да қатты қайғырады екен да. Бірақ та бала үлкейіп, есейіп, ержеткеннен кейін ата-анасына кейде бағалай алмай жатқан адамдар табылады екен да. Соларға айтылып жатыр да. Ата-анаң қартайды ма, сен қадірле, өйткені ата-анаң сені үмітпен өсірді. Сені бағалады, саған өзі ішпей, өзі жемей, саған жегізді, саған ішкізді. Ата-анаң да бағала, құрметті деп жатыр да. Әдемі сөз сөйле. Тапқан дүниеңе сен не қылма, тапқан дүниеңе сен мастанба. Оны міндетсің бе? Керісінше әдемі сөз сөйлеп, сен бар Алланың берген саған нығметін не қыл, оларға сарып та. Олардың көңілін аула, оларға қуаныш сыйла. Осы аяттың жалпы қарап отыратын болсақ, осы нәрсеге бізге шақырып жатады. Осы аятта жаңа бір алынатын бір мәселе, ата-ана түф деп айтпа деген сөз, бұдан түсінетін нәрсе, саған сөйлегенде сөз қайтар ма? Кейде данышпан боламыз, данышпан болма. Не қыл? Ата-ананың қызметін жаса. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ер азаматтың иығында ең үлкен жүк бұл ата-анасының қызметі дейді. Бұл деген нәрсе, перзент ол ата-анасының қызметін жасау керек. Оның мойнындағы ең үлкен міндет Аллаға құлшылық қылу, екінші міндетіне осы ата-анаға жақсылық жасау екен. Хадисте осылай келеді. Ал әйел кісінің иығындағы үлкен міндетіне бұл күйеуіне қызмет жасау екен. Сол үшін дінімізде ата-анаға жақсылық жасау, ата-ананың разылығын алу бұл талап етілетін амалдардың екен иншалла.